Кеш жарық құрметті көрермен, арнайы эфирінде бірінші студия хабары. Бүгінгі шығарылымның қонағы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының Павлодар облысы бойынша өкіл имамы Жолдас Қоспақұлы. Қош келдіңіз. Рухани құндылықтар қоғам бірлігінің негізі екені анық. Жастар ел болашағы деп айтып жатамыз. Қазіргі уақытта жас буын өкілдері арасында руханият қалай реттеліп келеді? Енді ең бірінші біз Алла Тағалаға сансыз мақтау айтамыз, пайғамбарымызға салауат айтамыз. Жалпы руханият дейтін болатын болсақ, ол біздің жанымыз, біздің рухани азығымыз. Неге өйткені ол руханият болмаған жерде ол даму болмайды. Былай айтқанда не адамның әсіресе мына жастарға өзінің ықпалын беретін осы руханият болып табылады. Сондықтан да ол руханият деген сөзінің өзі рухқа байланысты болады, яғни біздің жанымызға байланысты болады. Ал жан деген міне, ол жан деген біздің санамыз, біздің ойымыз, біздің пікіріміз, біздің бағытымыз, адамның ішкі әлемі болып табылады да. Сондықтан да әрине дін болған соң, енді ислам діні адамның ең бірінші қандай адамға қандай позицияны ұстанады, біздің дініміз, дін деген ұғым жалпы адамды жақсылыққа шақырады, жамандықтан қайтарады. Неге өйткені мысалы дек бір ғалымдардың айтқан сөзі бар, кейбіреулері пайғамбарымыз айтты, көбі ғалымдар айтты дейді. Мысалы адамға ой келеді дейді да, жаман ой болады дейді, жақсы ой болады дейді. Сонда Алла Тағала адамға ақыл берді дейді. Мына жақсы ой мен жаман ойды ол не қылу керек, ажырату керек, бөлу керек, қайсысы дұрыс, қайсысы бұрыс деген сияқты. Сондықтан да міне руханият дегені, осы рух деген, жан деген адамға не қылады? Былай айтқанда күш қуат береді. Күш қуат беріп, оны жақсы ойды қабылдаудыққа, және жақсы оймен жүрудікке, және жақсы ойды жүзеге асыруға дұрыс болған рух оған не қылады? Бұйрық береді, соны қалайды, соны істеткізуге тырысады. Сонымен қатар, әрине, бұл жерде жаман ой да келеді. Біз оны ешқашан ұмытпауымыз керек. Өйткені жақсылық болған жерде жамандық болады, сәттілік болған жерде сәтсіздік болады, бейнет болған жерде зейнет болады деген сияқты. Бұл да Құдайдың бір сынағы. Демек, адам баласы осындай жаман ой келген кезде ол не қылу керек? Жаман ой келген кезде өзінің нәпсімен күресу керек. Яғни жанын реттеу керек. Бұл жерде әрине біздерді енді мысалы деп мен өзім міне осы Павлодарда 20 жылға жақын жұмыс істейміз ба? Демек осы уақыттың ішінде біздің байқағанымыз ол статистиканың өзі айтады. Не деп айтады? Жастар дінге көп келе жатыр. Яғни мысалы деп жұма намазына баратын болсаңыз, мысалы деп ақсақалдар өте аз, көбі жас буындар болып табылады. Яғни жас буын дегені жылдан жылға жастар дінге қызығушылық пайда болып жатыр. Әрине бұл жерде дінге қызықпайтындар да бар, мешітке келмейтіндер де бар, біз оны жаққа шығармаймыз. Бірақ мешіттің жамағатын көбін құрайтын осы жастар екендігін біздер айтуымыз керек. Сондықтан да біздерді дін қызметкерлері, жалпы имамдар болсын, осы нәрсені түсінеді, осы нәрсені біледі. Сондықтан да бізге де ең маңыздысы керек осы жастарымыз адасып кетпесін, шатасып кетпесін. Әрине ең бірінші осы жаман ойды қабылдап, шайтанның арбауынан еріп, өздерін не жамандыққа итермесін. Яғни бұл мысалы деп қазір уақытта біздер мания деген сөздер пайда болды. Игромания болсын, лудомания болсын, наркомания болсын, немесе біреуге зорлық көрсету, зомбылық көрсету, әрине бұл дін бойынша да адамгершілік жағынан да бұл не қылмайды, адамның санасына, жанына сәйкес келмейді. Біз бұны түсіндіреміз, айтамыз, жеткіземіз, көздерін ашудыққа тырысамыз. Дәл сондай дін және дін қызметкерлер, ислам дініміз, мешіт адамды жақсылыққа шақырады. Яғни нәпсімен күрес, қоғамға пайдалы бол. Неге өйткені біздің дініміз бұйрық береді. Мысалы мына жас кезі Алла Тағаланың біз не берген бір нығметі. Пайғамбарымыздың бір хадисі бар, айтады, қиямет күні болған кезде адам баласы орнынан қозғалмайды, тіпті төрт нәрседен сұралғанша дейді. Яғни ол қозғалады, төрт нәрсеге есеп қисап береді, сосын орнынан қозғалады дейді. Сонда ең бірінші Құдайдың сұрайтын нәрсесі не болады дейді? Жас кезіңді қалай өткіздің деп Алла Тағала сұрайды дейді. Яғни жас кезі ол Құдайға, адамға Алла Тағаладан, Құдайдан бір ақ рет берілетін бір сыйы құрмет. Неге өйткені өзіміз де жас болдық. Пайғамбарымыздың айтқан сөзі, мына жастық бір ақ рет берілді ме, жас кезіңді дұрыстап өткізуге сен тырысуың керек. Яғни бұл жерде әрине дұрыстап деген мағынасы өзіңдің дініңе, еліңе, отаныңа, халқыңа, жеріңе сен бір пайда беретін
не болуың керек, тұлға болуың керек. Соны сен өзіңнің санаңмен соған келуің керек. Сонымен қатар, әрине ол жас адам баласы не қылу керек? Өзінің ата-анасын жақсы көру керек. Өзінің еліне деген бір ерекше махаббаты болу керек. Жаман әдеттерге жақындамау керек деген нәрсе де. Сондықтан да бұл нәрсе міндетті түрде айтылады, айтылып келе жатыр. Бірақ мен ойлаймын, біздің жастарға көбінше әсер беретін нәрсе мына қазіргі уақыттағы, мына жаһандану уақыттағы, мына әлеуметтік желідегі болған жағдайлар өте қатты әсер береді. Яғни бізде еліктеу өте көп. Мысалы деп мынау қазір мысалы бұрын біз мынандай сөзді естідік. Буллинг деген сөз бе? Буллинг дейді мысалы. Буллинг деген мысалы ол мысалы деп не? Зорлық, зомбылық, күш көрсету. Иә, мысалы мектепте болсын, мына колледжде болсын, жастардың арасында сен мысалы деген арасында сен күштісің бе? Демек сен күшіңді көрсетуің керек, аналарды ренжітуің керек. Ал бұл әрине екі жағынан қарайтын болса, имандылық жағынан да, адамгершілік жағынан да бұл не дұрыс нәрсе емес. Бұл адам баласы орманда өмір сүріп жатқан жоқ. Біреуге зорлық көрсетіп, одан ақша тартып алатындай, оны не кемсітетіндей, оны не видеоға түсіріп, ұрып, соғып, бұл не деген сұмдық? Бұл Құдай сақтасын, демек жастарымыздың, әрине бұл жерде бәрі айтып жатыр, біздер де айтамыз, тәрбиесіне қатты көңіл бөлу керек. Өйткені жастарымыздың тәрбиесі біз үшін аманат. Ата ана үшін, әрине мектеп үшін болсын, жоғары оқу орында болсын, қоғам үшін болсын, бұл өте маңызды да. Сондықтан да біздің міндетіміз осы жастарды жаман нәрселерден сақтау. Яғни сақтаған кезде әрине адам тәрбиесіне қатты көңіл бөлу керек. Яғни адам баласы бұл жерде біздің дінде ұғым бар, мысалы деген, егер сен балаңа дұрыс тәрбие берем дейтін болсаң, ең бірінші ата ана өзі тәрбиелі болу керек та. Адам мысалы деп бала қыз болсын, ұясында не нәрсені көреді, дұрыс айтасыз, соны ол сыртта да істеуі мүмкін де. Сондықтан да бұл жерде ата ананың да ролы, ата ананың да міндеті, ата ананың да көрсететін бағыты балалар үшін, немерелер үшін өте маңызды да. Айтып отырайын керек, көрсету керек. Әрине бұл және бір ететін жастарға тек қана ата ана емес, көше де әсер береді, мына әлеуметтік желі де әсер береді, адамдардың көзқарасы да әсер береді. Оны да біз ескеруіміз керек та. Қазіргі уақытта қоғамда қызу талқыланып отырған мәселелердің бірі бұл махр мен қызыл қалымал мәселесі. Муфтият өзінің шешімін шығарыпты. Сіз мұнан тарқатып айтсаңыз. Енді жалпы негізі бұл махр деген осы әлеуметтік желіде осы 1-2 жыл болды, қатты бір талқыға түсті. Иә, осы уақытқа шейін бізде мынандай бір қаттығы талқыға түсіп бір өзекті бір проблема дейміз бе, өзекті бір мәселе болған жоқ. Неге? Өйткені неке қиылып жатыр ма? Қиылып жатыр. Әлхамдулилла, Аллаға шүкір, тәуелсіздік алғандан бастап кеңес одағында да бізде молдалар болды. ЗАГС-тан өтеді, ахаз бөлімінен өтеді, сосын келеді молдалардан батасын алып некесін қидырып ата-ананың батасы мен не қылып жатты, жастар қосылып жатты. Әрине тәуелсіздік алдық, Аллаға шүкір. Тәуелсіздік алғасын дініміз қайтып келді. Жастар енді әлхамдулилла Құдайды түсініп, ең бірінші жұмыстарын сол некеден, ақ некеден бастап, отбастарын құруды бастады. Бұл әрине қуантатын нәрсе. Енді бұл махрға келетін болатын болсақ, әрине некенің өзінің шарттары болады, өзінің үкімдері болады. Ол махр мысалы ол уәжіп амалдарына жатады. Яғни күйеу бала ер кісі некелесіп жатқан жұбайына міндетті түрде махр беру керек. Бірақ махрсыз неке қиылатын болса, ол неке дұрыс. Бірақ бәрібір де не қылу керек, ер кісі махрды не қылу керек, жолдасына, әйеліне, келешектегі әйеліне ол сыйлық ретінде махр көлемін беру керек. Енді махр енді шариғатта бұл бекітілген нәрсе, біз оны жоққа шығара алмаймыз. Алла тағала бекітті ме, ғалымдар оны нығайтты ма, біз олар қарсылығымыз жоқ та. Сондықтан да бұл енді ғұламалар кеңесі бізде бар, Қазақстан мұсылман діни басқармасында. Сол ғұламалар кеңесінің фатуасына сәйкес, егер қысқа айтатын болсақ махрдың әңгімесін, ол бізде 4-25 грамм алтын мөлшерінде ол белгіленеді. Оны мысалы 4-25 граммды сіз қазір уақытта әлеуметтік желіде отырып нақты бағасын шығара аласыз. Яғни алтынның 1 граммдың бағасы қанша болып тұр? Қазір мен мысалы қарасам, ең мықтылары 41 мыңға тұр 1 граммы, ең төмендегілер мысалы 20 мыңға, 25 мыңға деген сияқты. Соның ортасын алады. Ортасын алады да, содан не қылады? Сол махрдың көлемі шығады. Енді махрдың көлемі шықты ма? Бұл жерде әрине біз бұрын мысалы деп неке қиған кезде біз сұраймыз, мысалы сіз
еркісі жұбайыңызға қандай махыр бересіз деп. Енді оны ол махырдың мысалы ең төменгісі 4.25 грамм алтынға сәйкес келеді, ал жоғарғысы кете береді. Жоғарғысы ол жоқ. Сондықтан да әлеуметтік желіде біздер көрдік. Мысалы, біреу көлік сұрады, біреу пәтер сұрады, мысалы деп, біреу анау сұрады. Иә, ондай нәрселерді көрдік те. Сондықтан да бұл жерде әрине ол екі ерлі зайыптылардың не бір-біріне деген келісімі. Ол жерде шариғат ол бит сүйтті, бірақ шариғатымыз айтады, төменгі махырмен не қылу керек, адам баласы шектелу керек те. Демек, енді қиып жатқан кезде біз сұраушы едік, мысалы деп, қанша махыр не бересің деп, мынау берем, анау берем, айтады, мысалы айтамыз, иә, ол 4.25 грамға алтынға сәйкес келу керек. Сондықтан да ол 100 мың теңге жоғары, 150 мың, 100 мыңның арасында болады да. Енді ол бұрын солай болды, Аллаға шүкір. Енді осы жуырда сіздер білесіздер, ғұламалар кеңесінің фатуасы шықты. Сол фатуаға сәйкес бізде қалым мал деген ұғымы бар, иә. Қалым мал біздің Орта Азияның ғалымдары, біздің Абу Ханифа мазхабындағы ұстанатын ғалымдар, Ибн Абидин деген сондай үлкен болған ғалымдар, не деген, бұл да сол махырға жатады деген. Яғни махырға жатады деген ұғымы қандай? Яғни мысалы деп, ер кісі қыздың ата-анасына береді, мысалы, міне, сіздер білмеймін там, не сатып алыңыздар, жиһаз сатып алыңыздар, анау сатып алыңыздар деп мысалы деді. Егер ол қыз соған келісетін болса, мысалы, иә, мына жиһаз махырға жатсын дейтін болады, ол соған сәйкес келеді. Ешқандай ол жерде жоқ. Бірақ егер күйеу мен қыз екеуі келіссе, мысалы, жоқ, ол махырға жатпайды. Біз келістік. Біз ұл бала мысалы айтады, күйеу бала келініне, мен мысалы саған осындай сыйлықты беремін, анам. Ол олардың өздерінің келісімдері. Қалай келісіп, соған тоқтайды. Яғни қалым мал дегені бұл жерде махырға жата ма? Махырға жатады. Егер қыз оған келісім беретін болса, күйеуімен ауызша сөйлесіп, келіскен болса, ешқандай проблем жоқ та. Бірақ бұл жерде ана сүті деген, әкенің ақысы деп беретін нәрсе, әрине бұл жерде махырға жатпайды деп ол көрсетілді. Неге? Өйткені ата-анаға берілетініне сыйлық болып табылады да. Сондықтан да ғұламалар кеңесі осыны бөліп тастады. Мен ойлаймын, бұдан біз бір үлкен бір мәселе шығармауымыз керек. Бұл жастардың арасында өзара келісетін нәрсе болып табылады. Әрине қыз бала тұрмысқа шығып жатқан кезде біздер айтамыз ғой, ол көп нәрсе аузын ашпай, былай айтқанда көп нәрсе сұрамай, бәлкім бұл жердегі иә шариғаттың шеңберіне шықпай сұрайтын болса махырды, ол дұрыс болады да. Келешекте адамда бір ер кісі де болсын, әйел кісі де болсын, орысшалап айтқан бір обида деген бір ренжу адамда қалмау керек те, бәрі ашық болу керек. Жұлдыз Қоспақұлы, қазіргі уақытта қазақ танымында жалпы аса құдіретті тектілік мәселесі. Осы тектілікті қалай қалыптасады? Енді тектілік деген бізде негізі дін бойынша біздер бір нәрсені түсінуіміз керек. Енді әрине бізде дін бар, дәстүр бар. Біз екеуінде жоққа шығармаймыз, иә? Біз енді ла иляха илля алла мухаммад расулуллах деп айтамыз ба, өзіміздің дәстүрімізді, салтымызды, ғұрпымызды, әдетімізді біз мойындағанбыз, мойындаймыз да. Сондықтан да бізде мысалы шариғатта үкім шығарған кезде бізде мысалы бірінші ол Құран бар, сүннет бар, ижма бар, қияс бар, истихсан бар, сосын урф деген нәрсе бар. Абу Ханифамыз урф деген ол сол елдің салт дәстүрі, сол жерде қалыптасқан не осы мәселелерге байланысты халықтың берілген несі бір шеңберінен, шариғаттың шеңберінен шықпайтын бір не үкім деуге ол болады да. Сондықтан да бұл жердегі біздер айтқан кезде енді тектілік деген кезде әрине біздің ислам дінінде мысалы тектілік деген бұл имандылық деген мағынасына келтіріледі. Адам баласы иманды болу керек, адамгершілігі жоғары болу керек. Сонымен қатар әрине дін ұғымында неге өйткені алла тағала құран кәрімде айтады, инна акрамакум индаллахи атқакум дейді. Құдайдың алдағы ең сүйіктілерің, ең жақсыларың кім деген кезде бұл тақуа болған адамдар дейді. Тақуа деген адамдар кімдер? Бұлар яғни жаны мен тәні мен жоғарыда айттық аллаға жақын болғандар, алла тағалаға қарсы шықпағандар, не біреудің ақысын жемегендер, біреудің ала жібін аттамағандар, біреудің қарғысын алмағандар, міне бұлар тақуалар болып табылады. Неге? Өйткені бұлар ең бірінші құдайды жақсы көреді, құдайдың мейірбандығын тілейді, сонымен қатар құдайдың қаһарынан олар қорқады. Сондықтан да не шектен шығып кетпейді, шекарадан шығып біреуге зұлымдық жасамайды да. Міне бұл нағыз болған тақуалық болып табылады да. Енді әрине тектілік деген кезде біздің дәстүріміздегі ұғым, әрине оны мысалы дегенде біздің ғалымдар айтуға болады бұл тектілік.
біреу мысалы деп кіші жересіне қарайды, біреу орнына қарайды, біреу анаусына қарайды деген сияқты. Енді бұны әрине біздің сол дәстүрді меңгерген, қазақтың даласын зерттеп жүрген кісілерді өзім ой пікірін айтатын болса, оғанда қарсылық жоқ. Бірақ бұл жерде бізде әрине бір ұғым болу керек, ол қандай ұғым? Текті болған адам иманды болады. Текті болған адам адамгершілігі жоғары болады. Ол ата-бабалары текті болған адам ешқашан еш уақытта ол біреудің қарғысын алмайды. Жоғарыда айттым ғой, біреудің алажығын аттамайды, жамандық ойламайды, жамандық жасамайды. Неге? Өйткені ол біледі. Ол текті болған адамның ата-бабалары да текті болды ма? Олар пайғамбарымыз айтқан сөзі бар ғой. Мына үш кісінің батасы қабыл болады дейді. Сонда ең бірінші кімдікі қабыл болады деген кезде пайғамбарымыз не дейді? Ата-ананың балаға берген батасы қабыл болады дейді. Сондықтан да ол ата-аналарымыз бізді неге тәрбиеледі? Бізді жақсылыққа тәрбиеледі, имандылыққа тәрбиеледі. Құдайдан жақсылықты сұрап отырды. Мысалы пайғамбарымыз да бата берген кезде, мысалы әсіресе жастарға болсын, мына отбасына болсын береке тілейтін болғанбыз. Ол берекенің өзі бір ерекше де. Сондықтан да текті болған адам, оның жаны, тәні таза болады. Сонымен қатар бұл адамдарға, қоғамға, жерге, отанға, халқына пайда беретін бір тұлға болады. Енді рызық несібе деп айтады ғой. Несібең арабтардан да мақал сөзі, насибука юсибука дейді. Яғни несібең сені жетеді дейді да. Мына рызық несібе бұл қараңыздар да, мысалы мына Абай атамыздың бір әдемі айтқан сөзі бар, қара сөзінде кедейшілікті жаратқан Құдай, бірақ адамды кедей қылған Құдай емес дейді. Яғни Алла Тағала біз жоғарыда айттық қой, бейнетті, зейнетті, өлімді, өмірді, жақсылықты, жамандықты Алла сынақ ретінде адамға беріп отырады. Өйткені бүгін мысалы сен ойлайсың, мысалы мен мынандай кәсіп жасаймын, мынаны сатамын, бүйтем, мынадан мен пайда көремін, сенің жоспарыңа сәйкес былай пайда болады да. Бірақ ол керісінше болып қалуы мүмкін. Яғни сен банкрот болып қалуы мүмкін, бәрі күйіп кетуі мүмкін, аяқ астынан бір нәрсе шығып қалуы мүмкін, сен білмейсің. Неге? Өйткені былай айтқанда біз енді әрекет етеміз, тырысамыз, бірақ берекетті беретін бізге кім? Ол Құдай болып табылады да. Сондықтан да біз негізгі нәтижені Аллаға біз тапсырамыз. Мысалы адам егінді егеді, егінді еккесін, мысалы деп, ол білмейді бұл жыл. Прогноз жасау мүмкін, мүмкін бізде құрғақшылық болады, бізде анау болады, бірақ ол нақты емес. Яғни негізгі егіндің былай айтқанда жемісін беретін ол Алла Тағаланың құдіреті болып табылады. Адам соны түсіну керек та. Сен тырыс, әрекет ет, еңбек ет, ол егінге қара, оны реттеп отыр, тасаттығыңды бер, Құдайдан сұра, бірақ негізгі нәтиже ол Алладан болып табылады. Сондықтан да бәріне, ол Аллаға бәріне шүкір етеді да. Рызық несібені Алла Тағала жазады дейді біздің дінде. Өйткені маңдайға жазатын пайғамбарымыздың бір хадисі бар. Мына адам үш қараңғылықтан өтеді дейді, 40 күн қан, 40 күн суық қан, сосын бір кесек етке айналады. Сосын 120 күн толған кезде Алла Тағала періште жібереді, ол періште келіп оған жан береді, жан бергесін төрт нәрсені маңдайға жазады дейді. Ең бірінші рызық несібесін, екінші жұмыстарын, үшінші бақытты немесе бақытсыз болатын, төртінші ажалын жазып бекітіп қояды дейді да. Сонда бірінші рызық несібе, міне біреуге көп, біреуге аз, бірақ адам баласы мен бүгін рызық несібе осы екен деп отыра беруге болмайды. Адам тырысу керек, әрекет етуі керек. Ал енді береке және беретін бұл Алладан екендігін адам есіне шығармау керек та. Бірақ бізден талап етілетін нәрсе рызық несібені жинау керек. Мысалы Алла Тағала Құран Кәрімде айтады, сен ойман келтірген адамдар жұма күні азанға азан айтылған кезде сендер не қылыңдар дейді, жұма намазына асығыңдар дейді, жүгіріңдер, асығыңдар және сауда саттықтарыңды қоя тұрыңдар дейді. Енді Алла не дейді? Файда қудияту салату фанташирфла. Егер намаздарыңды оқып болдыңдар ма, енді жер бетінде таралыңдар, Алланың берген рызық несібесін іздеңдер, неғылыңдар, табыңдар дейді. Сондықтан да бұл деген әңгіме, адам баласы тырысу керек, әрекет ету керек, жатпау керек, жалқау болмау керек, осын жазып та болды деген сияқты. Әрине ол адал еңбекпен істеу ол дінге, өзіне де дінге де ол пайдасын береді, бірақ харамға бармау керек. Әрине біреудің ол жерде зорлықпен, зомбылықпен, біреудің қарғысымен, біреуді алдап, сұлдап ақша табатын болса, ол оған береке бермейді. Ең бірінші оған ол пайда бермейді. Ол оның өзіне, отбасына және былай айтқанда бала шағасына ол зиян беруі мүмкін да. Сондықтан да рызық несібен іздену керек, жалқау болмау керек. Сонымен қатар енді нәтижені Құдайға қалдыру керек. Жолдас Қосбақұлы, алтын уақытыңызды тауып тұшымды жауап бергеніңізге алғысымды білдіреміз. Тек ұрпағымыз көп болсын, аман сау болайық.